құрметті көрермен, эфирде Түркістан облысының айшықты ақпараттары. Онымен таныстыратын мен Аруна Мұратқызы және сурдоаударма жасайтын әріптесім Жанерке Әуелбекқызы. Түркістан қаласында Қазақстандағы балаларға қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Жиынға ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі, Қазақстанның бала құқықтары жөніндегі уәкілі Динара Закиева, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының басшысы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қатысты. Басты мақсат қоғамда әдеп нормасын қалыптастыру, профилактика шарасын егжей-тегжейлі талқылап, азаматтық сектор жауапты органдар бірлесіп жедел іс-қимыл жасау. Мемлекет басшысы Түркістанда өткен ұлттық құрылтайда ұрпақ тәрбиесі, балаларға қатысты зорлық-зомбылық, әлімжеттік, отбасы құндылықтарын сақтау мәселелерін көтеріп, тиісті тапсырмалар берген болатын. Қазақ қоғамын ілгері жетелейтін өскелең ұрпақ десек, сол жас буын арасында соңғы уақытта келеңсіз жағдайлар да туындап жатыр. Бұл қоғамдағы өте өзекті мәселе. Кейбір фактілердің жылы жабылуы, ашық айтылмауына байланысты ресми дерек пен шынайы көрсеткіштердің арасы алшақ болуы да ықтимал. Нақты дерек-дәйек анық болмаған соң, мәселемен күресудің механизмдері де тиімді болмайтынын ескеруіміз керек дейді ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі. Бүгінгі алқалы жиынның Түркістан топырағында өтуінің өзінде символдық мәні зор. Бұл өңір ұлы дала өркениетінің бесігі, тамыры терең тарихымыздың, берік дәстүріміздің қасиетті ордасы. Мемлекет басшысы қасиетті өңірде өткен ұлттық құрылтайда ұрпақ тәрбиесі, балаларға қатысты зорлық-зомбылық, әлімжеттік, отбасы құндылықтарын сақтау мәселелерін көтеріп, тиісті тапсырма бергенін білесіздер. Соған байланысты Қазақстан Республикасының бала құқықтары жөніндегі уәкілі Динара Закиева ханым арнайы шақырып бүгін бас қосып отырмыз. Бастамамызды қабыл алған, бізге үлкен қонақжайлық танытқан, қолдау көрсеткен облыс әкімі Дархан Амангелдіұлына ерекше ризашылық білдіреміз. Сонымен қатар жиынымызға арнайы келген бас мүфти Хазірет Наурызбай Қажы Тағанұлына үлкен ризашылық білдіреміз. Біз ұлт мұраты ұрпақ болашағын үкілеген қалғы ретінде қашанда балалардың қауіпсіздігі білімі мен денсаулығына жете көңіл бөліп келеміз. Дидары өзгерген дүниеде қазақ қоғамын ілгері жетелейтін осы көгерім жастар заманның көшінен қалмай келе жатқан өскелең ұрпақ деп білеміз. Алайда соңғы уақытта өзіміз жиын құрып отырған Түркістандағы, Абай облысындағы, күні кеше Қарағандыдағы келеңсіз жағдай қоғамда алаңдатушылық туғызып отырғанын білесіздер. Қоғамдағы стигматизация, осындай фактілердің жылы жабылуы, ашық айтылмауына байланысты ресми дерек пен шынайы көрсеткіштің арасы алшақ болуы да ықтимал. Көптеген қылмыстық іс ашылмаған күйі қалады. Дәйек болмаған соң мәселемен күресудің механизмдері тиімді болмайтынын ескеруіміз керек. Сондықтан бүгін күшті құрылымдардың осыған қатысты тиісті мемлекеттік құрылымдардың өкілдерінің арнайы келуі де жиынымызға ерекше мән беріп отыр деп есептейміз. Отбасы институты, бала қауіпсіздігі, қоғам құндылығы, адамның өмірі мен бостандығы заң мен тәртіп тұрғысынан әлі де тереңнен қаузайтын түйткілі мәселе көп екенін көріп отырсыздар. Егемен елде, бейбіт жерде, шеттей қорғансыз бейкүнә балалар теріс пиғылды адамдардың құрбаны болып жатқаны ата ана ретінде баршамыздың жанымызға батады. Бүгінгі шараны арнайы киелі Түркістан жерінде ұйымдастыруымыздың себебі осындай ауыр қылмыстың жұт болып жиылып шешімін табу, қоғамда әдеп нормасын қалыптастыру, профилактика шарасын егжей-тегжейлі талқылап, азаматтық сектор жауапты органдармен бірлесіп жедел іс-қимыл жасау. Бүгін арқаны кеңге салсақ, ертең кеш болуы әбден мүмкін. Дабыраға салмай, ешкімді дүрліктірмей, проблеманы ашық мойындап, екшелген шешім зорлық-зомбылыққа қарсы қоғам мәдениетін нығайтуымыз қажет екенін белгілі. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өткен жылда балалар жылы деп жариялап, халыққа жолдауы мен ұлттық құрылтайдағы сөзінде балалардың біліміне, инвестиция қауіпсіздігі мен болашағына қатысты бірқатар тапсырмалар берген болатын. Біз сол бағыт-бағдардың аясында жұмыс істеуіміз қажет. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 22-ші жылғы мәліметі бойынша әрбір 5-ші әйел мен әр 13-ші ер адам балалық шағында жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшырайды екен. Ал Қазақстандағы статистикаға келетін болсақ, 22-ші жылы елімізде 16 жасқа толмаған балалармен жыныстық қатынасқа түсу немесе оған мәжбүрлеу жас балаларды азғындыққа салу фактісі бойынша 383 қылмыстық іс қозғалса, биылғы 6 айдың ішінде 252 қылмыс тіркелген екен. Статистиканың артып келе жатқанын байқап отырсыздар. Қолда бар ақпаратқа сүйенсек, елімізде кәмелетке толмағандарға жыныстық тиіспеушілікке қарсы қылмыс үшін жазасын
өтеген 374 адам ресми тіркелген. Ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша кейінірек өздері айта жатар. Өңірлер бойынша айтар болсақ, жарты жылдың ішінде балаларға зорлық-зомбылық көрсеткен қылмыстың көбі Жамбыл, Павлодар, Атырау, Алматы, Қызылорда облыстарында болыпты. Зерттеулер балаларға зорлық-зомбылық көрсететін қылмыскерлердің портретінде дайындаған. Қазақстандағы бүлдіршіндерге қатыгездік пен жәбір көрсеткендер ең алдымен өздері танитын, жақын араласатын адамдар екені де анықталыпты. Ол қатарда балалардың өгей әкелері және анасымен бірге тұратын үшінші адам, одан кейін тіпті туыстары мен туған әкелері тұр. Бұл енді азғындық демеске шараңыз жоқ. Ең соңғы орында көршілері. Бала бауыр етім дейміз, көрші ақысы тәңір ақысы дейміз. Қыз өссе елдің көркі деген құндылықта туылған халық екендігіміз қайда қалды сонда? Балаларға қатысты зорлық-зомбылық қоғамдағы басқа кеселдермен де ұштасып жатқан анық. Бұндай жамандыққа қылмыскер көбіне ішімдікке салынғаннан кейін баратыны белгілі. Ақпарат алаңындағы толассыз түсіп жатқан материалдар соның айғағы бола алады. Біз бұл мәселеге байланысты жаңа заңға түзетулер енгіздік. Сондықтан өмірдегі азғындық қылмыс енді офлайн өмірде де, интернетте де заң бұзушылық болып саналады. Соған байланысты тиісті қазір ережелер қабылданып жатыр. Қазақстандық қоғамдық даму институтының отбасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу жөніндегі 23-ші жылғы өткізілген жаппай сауалнамасының нәтижесінде отбасындағы зорлық-зомбылықтың салдары ретінде бірінші орында жаман әдеттер, алкоголизм, нашақорлық, ойынға құмарлық тұрғанын атап өтуге болады. Респонденттердің жартысынан көбі осындай жауапты таңдаған 55.3%. Сондықтан күрделі мәселелер бір-бірімен жең ұшынан жалғасып жатыр және оны министрліктер жан-жақты зерделеп өз құзыреті бойынша тиісті шара қабылдауда. Атап айтқанда 23 жылы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінде харассменттен қорғау жөнінде арнайы бұйрық шығарылды. Министрлікке қарасты мекемелер осы ережені қабылдады. Енді басқа ведомстволарда осы тәжірибені өз жұмысына енгізеді деген үміттеміз. Сонымен қоса бүгінгі жиын қарсаңында біздің мамандар алдарыңызда жатқан балаларға қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу жөніндегі нұсқаулықты дайындап шығарды. Нұсқаулық статистикалық деректерді, қылмыскердің бейнесін, ата-анаға кеңестер мен көрші, туыс пен куәгерге деген ұсынысты қоса алғанда осы салаға байланысты негізгі аспектілерді қамтып отыр. Бұл балаларды оқыс жағдайдан қорғауда кез келген адам үшін құнды ресурс болады деп ойлаймын және оны таратуды сұраймыз. Одан бөлек биыл қоғамдық даму институтының сарапшылары балалар мәселесін бақта қалай қауіпсіз жариялауға болады деген тақырыпта практикалық нұсқаулықты жариялады. Балалар тақырыбы туралы жазғанда да ақпарат алаңында мұқият болғанымыз абзал. Кейде суретін жариялап жатамыз, кейде оның деректерді беріп жатамыз. Бұның барлығы балалардың психикасына үлкен әсер ететіндігін кейде ескермей қаламыз. Түркістандағы жиынға Қазақстан ұлттық арнасы біздің тапсырысымызбен арнайы деректі фильм түсірді. Оның презентациясында осында жасауды жоспарлап отырмыз. Фильмде осы проблемаға ат үсті қарамайтын тәжірибелі мамандардың пікірі берілген. Қоғамға қозғау, жастарға ой салатын материал болатынына үміттіміз және оны да барлық арналар арқылы таратамыз. Сонымен қатар қоғамдағы зорлық-зомбылыққа қатысты алаңдаушылықты негізге ала отырып, оның алдын алу және қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы 30 күн атты акция өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл бойынша біз Динара Болатқызымен де келіскен болатынбыз, кеңескен болатынбыз. Оған да баршаңызды бірлесе атсалысуға шақырамын. Балалар табиғатынан жаны таза, періштелік пәк, әсіресе адамдарға, үлкендерге сенгіш болатындықтан олардың қауіпсіздігін қорғау бірінші кезекте ата-ананың жақын тума туысының міндеті. Әрине, ата-аналар әрқашан баласының қасында бола алмайды. Жұмыс бабымен тағы басқа шаруамен отбасынан жырақта жүруі мүмкін. Жазатайым оқиғаның әп сәтте көзді ашып жұмғанша болып жатқанында байқап отырасыздар, бірақ ол адамның өмір бақи жадында қалып қояды. Сондай кезде қауіпсіздікті қалай сақтау керек, балалар қалайша өзін өзі қорғайды, ата-анасы кімнен көмек сұрайды, баламен қалай тіл табысуы керек, қоғамдық орындарда қандай әдеп нормаларын қалыптастырамыз деген өзекті сұрақ бар. Жалпы бұл мәселеде қолда бар институттардың жұмысын тиімді пайдалану қажет деп санаймыз. Қазақстанның әр өңірінде ашылған отбасын қолдау орталықтарында ата-аналармен тығыз жұмыс жүргізуі керек. 22-ші жылғы қазақстандық отбасылар 22 ұлттық баяндамасында жүргізілген сауалнама бойынша респонденттердің 70%-тан астамы отбасын қолдау орталықтарының қызметтерін пайдаланбағанын, 19.3%-ті алғаш рет естіп отырғанын, тек 7.1%-ті ғана осы орталыққа жүгінгендігін айтқан. Отбасы қолдау орталықтары қызметімен ең аз таныс өңірлер Қызылорда, Маңғыстау, Алматы қаласы, Ақтөбе облысы.
Зерттеу нәтижесі отбасын қолдау орталықтарының тиімділігін арттыру қажет екенін көрсетті. Өңірдегі әр орталықтың қызметі туралы халық хабардар болса, зорлық-зомбылықтың алдын алуға септігін тигізеді деп ойлаймыз. Отбасын қолдау орталықтары балалардың құқығын қорғау және қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша белсенді жұмыс жүргізуі тиіс. Жоғарыда атап өткендей, балаларға қарсы қылмыс отбасында немесе отбасына жақын адамдар тарапынан жасалып отыр. Осыған орай, отбасы институтындағы болып жатқан өзгерістерді терең зерделеп, оның құқықтық, әлеуметтік, экономикалық, психологиялық құндылықтарын анықтаған маңызды деп санаймыз. Осы мәселеге қоғам болып атсалысып, баламен қарым-қатынасқа баса назар аударып, оқыс жағдайға жол бермеу басты міндетіміз. Құрметті дөңгелек үстелге қатысушылар, бұл өзекті мәселеге арналған жиналысымыз мазмұнды өтіп, мәселенің түйінін тарқатуға қатысты келелі ұсыныстар болады деп сенеміз. Бүгінгі жиын қатардағы шараның бірі болмасын деген ниетпен осы салаға жауапты мамандарды да шақырып, арнайы басқосу ұйымдастырылып отыр. Сонымен қатар бас мүфти хазіреттің келуі де бекер емес, себебі әсіресе оңтүстік өңірде елімізде руханият өкілдеріне көп арқа сүйеп тыңдайды, пәтуаларын, уағыздарын тыңдайды. Осы мәселе біздің рухани ұстаздардың, имамдардың да қаперінде болса, бұның күнә екендігі көбірек мінберлерден айтылатын болса, азаматтарға көбірек жете береді деген үміттеміз. Сонымен қатар Динара Болатқызы мен де өткенде ақылдастық, 111 сияқты басқа да қолдау, қорғау мәселелерінде түсірілген роликтерді көптеп әзірлеп, оларды біздің Хабар 24 және басқа да телеарналарда күнделікті кеңірек тарату біздің қазіргі жоспарымыздың ішінде бар. Және бүгін айтылатын әртүрлі ұсыныстардың барлығын біз ескереміз. Осында арнайы комитет төрағасы келіп отыр, тиісті құрылымдардың басшылары келіп отыр. Осы орайда қолдау көрсеткен Түркістан облысына өңірдің басшысы Дархан Амангелдіұлына тағы да ризашылық білдіреміз. Баланың тағдыры отбасының жағдайына тікелей байланысты. Отбасындағы түрлі кикілжіңнің соңы баланың тағдырын өзгертуі мүмкін. Сондықтан бұл бағытта кешенді жұмыстар жүргізуі керек деп санаймыз. Тұрмысы төмен отбасыларға әлеуметтік көмектер, отбасы мүшелерін жұмыспен қамту, емделуге жолдама секілді жәрдем берілуі керек. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жанында зекет және қайырымдылық қоры жұмыс істейді. Біз де осы қор тарапынан тұрмысы төмен отбасыларды барынша қолдап келеміз. Атап айтқанда, ел үлесі пәтерге жобасы арқылы осындай отбасыларға бірнеше пәтер алып берілді. Қолдан қолға жобасы аясында жыл сайын зекет таратып келе жатырмыз. Құрбан айт кезінде де құрбан еттері алдымен осындай отбасыларға жеткізіледі. Сонымен қатар тай қазан жобасы бойынша жалғызбасты аналар мен көп балалы мұқтаж отбасыларға азық-түлік көмегі көрсетіледі. Қыстың суық күндері жылулық сыйла акциясы аясында отын мен жәрдем беріліп, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осындай мұқтаж жандарға шамасы келгенше осындай көмектер көрсетіп келе жатыр. Сонымен қатар жыл сайын мектептің оқу жылының басталар алдында мектепке жол акциясы арнайы ұйымдастырылып, бүкіл мешіттердегі имамдарымыз сол кәсіпкерлерді жұмылдырып, қолдан келгенше балалардың мектепке баруға киімі, мектеп құралдарына қатысты көмектерін беріп келе жатыр. Биылғы жылы Алла қаласа біз 20 мыңға жуық балаға сол мектепке баруға көмек көрсететін боламыз. Шын керек, біз балаларға уақытылы көмек көрсетілмеу, профилактикалық жұмыстар жүргізілмеу салдарынан түрлі қайғылы оқиғаларға тап келіп жатырмыз. Балалар отбасында болсын, қоғамда болсын, зорлық-зомбылыққа кезіккенде басындағы қиындығын кімге, қайда барып айтарын білмейді. Көп жағдайда қорқады, басқаларға айтуға батылы бармайды. Сондықтан балалар кез келген уақытта көмек сұрай алатын бүкіл елге ортақ анонимді сенім телефонын егер ұйымдастырса жақсы болар деп ойлаймыз. Өйткені қазіргі кезде енді баланың арасындағы түсініктер ертең айтып қояды, сатып қояды деп содан ұялады, немесе мұғалімдерге айтып қояды деп бір-бірін кемістеді, содан қорыққаннан зорлық-зомбылықты айта алмай енді аяғы қайғылы жағдайға жалғасып жатады. Сондықтан осындай бір сенім телефондары болса, мүмкін сол балалар ішіндегі жаңағы айта алмай жүргендерін айтып сол алдын алса жақсы болар еді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркістанда өткен ұлттық құрылтайда сөйлеген сөзінде мектептегі тәрбие жұмысы ақсап тұрғанын, соның салдарынан оқушылардың бір-біріне қысым, зорлық-зомбылық, әлімжеттілік көрсетуі
жийлеп кеткенин алға тартқан болады. Сонымен қатар ата-аналардың да бала тәрбиесіне селқос қарайтыны сынға алынды. Біз көбіне балаларды айтып жатамыз, баланың тәрбиесі бұзылды деп, бірақ ке ата-ананы көп айтпай жатамыз. Біз енді уағыздарымызда да осыны жиі айтып келеміз. Ата-анада балаға дұрыс тәрбие бергені дұрыс. Өйткені мен өз өмірімнен бір көргенімді айтып берсем, менің балам бір балабақшаға барып жүрген кезде бір күні үйге бір жаман сөз үйреніп келді балабақшадан. Біз оны зерттей келсек, сонда бір баладан үйренгенін анықталды. Ол бала білмейді ғой, кішкентай бала, сол ата-анасынан үйренген. Сондай бұғауыз сөзді. Сонда қарап отырсақ, кейде біз баланы айттай береміз балалары, бірақ ата-аналарды да біз көбіне балаға дұрыс тәрбие беруді айтсақ жөн болар деп ойлаймыз. Өйткені Алла Тағала қасиетті Құранда Лұқманды хаким деп айтады. Біз Лұқманды хаким еттік деп айтады. Сонда ғалымдарымыз айтады екен, Лұқманның хакимдігі жөнінде еш нәрсе айтылмаған, бірақ Лұқманның балаларына айтқан өсиеті жөнінде Құранда айтылған дейді. Яғни баласын дұрыс тәрбие беру арқылы Лұқман хаким, яғни даналық деген дәрежеге жетті дейді. Біздің Абай атамыздың да сөздері жазылады ғой. Абай атамыз Құнанбайға, әке, мен сізден оздым ба дегенде, менен озу үшін алдымен өзің сияқты баланы тәрбиеле деген екен деген сөздері бәріміз білеміз, айтылып жүр. Сондықтан осы жерде біздің айта кететініміз, ата-аналар да үйдегі балаларына дұрыс тәрбиеге көңіл бөлсе, нұр үстіне нұр болар еді. Түркістан облысында балалардың құқығын қорғау бойынша жұмыс жүргізетін үкіметтік емес ұйымдар үшін жергілікті бюджеттен 100 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Басқосуда сөз алған Түркістан облысының әкімі өңірде 400 мыңнан астам отбасыларда 900 мыңнан аса кәмелетке толмаған балалар бар екенін атап өтті. Яғни республиканың әрбір 7-ші мектебі мен 7-ші оқушы тұратын Түркістан облысында да балалар құқығын қорғау саласында бірқатар проблемалар кездеседі. Өздеріңізге белгілі, өңірімізде 1000-ға жуық мектептерімізде 515 мыңнан астам балаларымыз, оқушыларымыз бар. 1300-ден астам бала бақшаларда 160 мыңға жуық бүлдіршіндеріміз бар. Арна есепке алу органдарының ресми дерегіне сәйкес 2022 жылы балаларға қатысты 209 қылмыс жасалған, 2021 жылмен салыстырғанда 21-ге азайған. Ал 2023 жылдың 7 айында 139 қылмыс орын алып отыр. Осы бағытта балалардың құқықтарын қорғау мен олардың қауіпсіздігін және отбасылық құндылықтарды нығайту, тұрмыстық зорлық-зомбылықты профилактикалау үнемі назарымызда. Ең бастысы облыста әкімдік, прокуратура, полиция департаментімен және үкіметтік емес ұйымдармен ведомствоаралық жұмыс жүйесі қалыптасқан. Сонымен қатар жас отбасыларды қолдау, сондай-ақ отбасыларда жиі кездесетін проблемалық мәселелерді зерттеу қажеттілігі туындауда. Бұдан бөлек осал топтардағы отбасыларды және жұмыссыз жастарды қамту мақсатында 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлік дамыту жөніндегі ұлттық жобасы аясында 72129 адам жұмыспен қамтылды. Жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, күміс жас, бизнес бастау жобалары 28758 азамат жұмыспен қамтылып отыр. Сонымен қатар әлеуметтік мәселелермен келетін көп балалы аналарға, аз қамтылған отбасыларға арналған қамқорлық жанұя орталығы Түркістан қаласында ашылып, психологиялық құқықтық жәрдем берілуде. Сондай-ақ өз кәсібін игеруге ықпал ету, үй жағдайында жұмыспен қамтылуға жәрдемдесу, денсаулық сақтау және көші-қон бойынша мәселелер шешуге көмек берілуде. 2022 жылдан бастап облыста зорлық-зомбылық құрбандарына жедел түрде психологиялық, әлеуметтік, медициналық құқықтық көмек көрсету жөніндегі пилоттық жоба іске асырылуда. Сарапшылардың пікірінше, балаларға қатысты орын алатын зорлық-зомбылық, суицидтік мінез-құлықтың негізгі себептері 64% ол біздегі ата-ана мен балалардың қарым-қатынасына байланысты. 20% психологиялық және физикалық зорлық-зомбылықтан, 16% жалғыздық сезімі қарым-қатынасты бұзу, өзін-өзі бағалаудың төмендігінен орын алады екен. 2019 жылдан бастап білім беру ұйымдарында жасөспірімдердің аутодеструктивті мінез құлқын алуға бағытталған мектептегі 5 маманның жұмысын қамтитын ауқымды бестерек жобасы енгізіліп отыр. Қазақстанда бестерек жобасы республикалық көлемде таратылған. Осы жобаны одан әрі жалғастыру және аталған проблемалар шешу үкіметтік емес ұйымдармен ұсынылған жобаларды жүзеге асыру жоспарланып, ағымдағы жылы облыстық бюджеттен 100 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Аталған жобалар үш бағытта жұмыс жүргізілетін болады.
Біріншісі, білім ұйымдарының, педагогикалық психологтарының біліктілігін арттыру. Екінші, тәуелсіз сарапшылар мен тәжірибелі психолог мамандарын балалар мен ата-аналарға арналған тренингтер, жеке кеңестер беру. Үшінші, ведомствоаралық іс-әрекетті күшейту. Күшейту бағытына облыс әкімдігі, облыс прокуратурасы және полиция департаментімен бірлескен салауатты болашақ жобасын жүзеге асырады. Бұл жоба республикада алғаш рет пилот ретінде түрлі қиын жағдайға түскен отбасылар мен олардың балаларына қолдау көрсету бойынша ведомствоаралық іс-әрекеттерді бір ақпараттық жүйеге ендіріп, ведомстволар өз құзыреті шегінде тиісті жедел әрекет ету жұмыстарын жүргізуді көздейді. Айта кетейік, 2022 жылдан бастап облыста зорлық-зомбылық құрбандарына жедел түрде психологиялық, әлеуметтік, медициналық және құқықтық көмек көрсету жөніндегі пилоттық жоба іске асырылып келеді. Жыл сайын 150 бала терезден құлап кетіп жатады. Бұл ахуалды өзгерту үшін біз қазіргі таңда президентіміздің тапсырмасына сәйкес мемлекеттік органдармен, сарапшылармен жүйелі түрде өзгерістерді енгізу үшін жұмыс істеуді бастадық. Біріншіден алдын алу механизмдерді енгізу үшін отбасылармен кешенді мен атаулы түрде жұмыс жүргізу, оларға көмек ұйымдастыру үшін осы функцияны әлеуметтік басқармаға енгізетін боламыз. Себебі қазіргі таңда жергілікті жерде осы функцияға жауапты, отбасыларға жауапты басқарма жоқ. Ал отбасылардың мәселелердің 70% әлеуметтік мәселелермен байланысты. Сонымен қатар отбасыларға көмек көрсететін, қиын жағдайдан шығаратын инфрақұрылымды құру бойынша 151 ауданда отбасын қолдау орталығы ашылады. Мысалы, Түркістан облысында 16 ауданда ашылатын болады. Бұл орталықтардың маңызы өте зор, себебі бұл орталықтарда әлеуметтік, психологиялық, құқықтық көмек көрсетіледі. Үшіншіден, қиын жағдайда тап болған, зорлық-зомбылыққа ұшыраған балаларды, әйелдерді анықтау үшін барлық өңірлерде жедел әрекет ету топтар құрылды. Әр топта учаскелік полиция инспекторлары мен басқа басқармаларының өкілдері бар. Осы екі аптаның ішінде 300-ден астам баланы отбасыны анықтадық. Сонымен қатар отбасы, әйелдер, балаларға арналған бірыңғай мемлекеттік контакт центр және сенім телефон құрылатын болады. Бұл мәселе бойынша қазіргі таңда біз мүцеряппен жұмыс істеуді бастадық. Осы шаралардың маңызы өте зор, себебі отбасының әл-ауқаты баланың әл-ауқатымен тікелей байланысты. Ал қазіргі таңда 6,5 миллион отбасының ішінде жартысына қолдау көмек керек. Білім беру саласында барлық өңірлерде психологиялық қолдау орталықтар ашылатын болады. Себебі қазіргі таңда тек қана 8 өңірде осында орталықтар бар. Олар мектептермен суицидтің алдын алу үшін, зорлық-зомбылықты, буллингті анықтау үшін және балаларға жүйелі түрде көмек ұйымдастыру үшін жұмыс істейтін болады. Оған қоса балалардың құқықтарын қорғау комитетімен бірге мектептерде қауіпсіздік сабақтарын дайындап жатырмыз. Бұл сабақтар барлық мектептерге енгізетін болады. Бүгін кадрларға, мамандарға қатысты үлкен мәселе бар. Мысалы, қазіргі таңда 3000 мектепте әлеуметтік педагогтар жоқ. Бір мектепте бір психологқа 1,5 мың бала келеді. 6,5 миллион мың балаға тек қана 300 опека мамандары бар. ИДН-нің қызметкерлерінің саны да жетіспейді. Бұдан бөлек, қылмыстың алдын алу шараларының маңыздыларының бірі пробацияда есепте тұрған адамдарды жұмысқа орналастыру, әлеуметтендіру, ресоциализация орталықтарының базасында әр қайсымен атаулы жұмыс істеу, әр адамға бөлек жоспар құрылатын болады. Себебі қазіргі таңда осы салада жүйелі жұмыс жүргізілбейді. Сонымен қатар балаларға арналған мекемелерде қауіпсіздігімен қамтамасыз ету үшін, мекемелерді жөндеу және камералармен қамтамасыз ету үшін, суға қосу үшін 3 жылдық жоспарларын аймақтармен бірге дайындап жатырмыз. Мысалы, қазіргі таңда елімізде 577 интернат бар, 120 мемлекеттік лагерь бар, 400-ден астам ДЮСШ бар, ФОКтар бар, МСУ-лар, балалар үйлері. Өкінішке қарай жартысы апатты жағдайда. Бұған қоса әкімдіктермен бірге ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған және ауылда тұратын балаларға инфрақұрылым дамыту бойынша жоспар дайындап жатырмыз. Мысалы, Түркістан облысында аутизм бар балаларға орталық ашылады. Қазіргі таңда оңалту орталықтар ашылуда.
жалпы 7 өңірлерде аутизм бар балаларға орталықтар ашылуда. Сонымен қатар балалардың қауіпсіздігіне қатысты балаларға қарсы жасалған қылмыстар бойынша жауапкершілікті күшейтетін және жазаны қатаңдататын заңға өзгерістер дайындалды, заң жобасы дайындалды. Алдағы уақытта іс-шаралардың барлығы және заңға өзгерістер бойынша үлкен сарапшылармен және үкіметтік емес ұйымдармен үлкен талқылау үшін кездесу ұйымдастыратын болады. Әрине, бұл осы іс-шаралар және заңға өзгерістер өте маңызды. Бірақ та ең маңыздысы қоғамда балаға құрметпеу қарау, әйелдерге құрметпеу қарау көзқарасын қалыптастыру тиіспіз. Сол себептен бұл бағытты орындау үшін әр қайсымыз өз үлесімізді қосуымыз тиіс. Динара Болатқызы атап өткендей, отбасылық зорлық-зомбылықпен күресті жүзеге асыратын және балалардың құқықтарын қорғайтын отбасы және бала саясатымен айналысатын басқарманы облыс әкімдігіне құруды ұсынамыз. Себебі отбасыға қатысты әкімдіктің әртүрлі басқармаларына шашыраңқы бекітілген міндеттерді жинақтап, оларды біріктіру оңды нәтиже беруі тиіс. Біздің өңірде адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталықтың басшысы Салтанат Бархатовнаның бастамасымен 2016-2017 жылдары зорлық-зомбылықтан зардап шеккен тұлғаларға арналған жедел сүйемелдеу орталықтары ашылған. Ол Шымкент қаласы мен Сарыағаш ауданында. Әр ауданда ашып, бір жүйеге біріктіріп, жоғарыда көрсетілген жаңа басқарманың қарамағына енгізу қажет деп санаймыз. Осыған орай Түркістан облысында қоғамдық денсаулық басқармасына қарасты мағыналасы орталықты ашуды ұсынамын. Бұдан бөлек облыс прокуратурасы мен өңірдегі тұрмыстық зорлық-зомбылық және кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау бағытында атқарылатын жұмыстарды жүйелендіріп, оның тиімділігін арттыру мақсатында облыс әкімдігімен бірлесіп, салауатты болашақ жобасын іске асырудамыз. Қоғамда әдеп нормасын қалыптастыруды көздейтін іс-шарада қатысушылар отбасы институтын нығайту, балалардың қауіпсіздігі мен өмірі, ата-ана мен айналасындағы адамдардың жауапкершілігі жайында сөз сөйлеп, пікір алмасты. Ведомствоаралық іс-әрекетті қалай жасау керек? Ол туралы үлкен регламент жасалды. К сожалению, вот министрам обращаюсь, на сегодняшний день мы не можем вот этот регламент институционализировать. Осы біздің СПС-тің әлеуметтік психологиялық қызметтің осы жұмысты, бұл уникальный этот метод, уникальный, очень успешный метод болды. Оны бүгінгі күнде мен өзім Азия елдерімен, Орталық Азия елдеріне, даже Түркменстаннан келдім, соларға семинар өткізіп, осыны мынау керемет екен, біз бұны қолданайықшы деп. Бірақ та біз мұны Түркістаннан басқа облыстарға мультиплицировать ете алмай жатырмыз. Бір сөз ақша жоқ, бізде анау жоқ, мынау жоқ дейміз, иә. Бір бүгін айтып жатыр, промоутер жолдастар, бәріңіз айтып жатырсыздар, жаңағы өсіп кетті деп. Бұл өсіп кеткен жоқ. Бұл осы жұмыстың арқасында Түркістан облысында зорлық-зомбылық басқа аудандарға қараса ондай көп емес, мен оған қарсымын ондай сөз айтқанға. Бұл выявляемость у нас стала лучше. Сол регламент институционализировать ету керек. Сонан кейін біз 19 жылы мүгедектігі бар адамдарды мен өзім 3 ай жүріп 150 мүгедектігі бар үйден интервью алып жасадым. Результаты 3 жыл Министерство труда социальной защиты интернетке шығаруға жариялауға рұқсат бермеді. Өйткені 100 мүгедектігі бар адамның 98-і зорлық-зомбылық көрген адамдар. Екі адам. Оны біз жаңағы қалай олармен жұмыс жасау керек деген тағы да мына стандарттық оперативтік процедураларға қостық. Соныменен біз мына рахмет ЮНЕСКО-ға өте көп, біз бір жылда 5-6 рет жаңағы СПС-тің психологтарын оқытамыз. Жылына 2-3 рет біз мониторинг жасаймыз, қалай жұмыс жасап жатыр. Олардың индикаторлары бар. Оның барлығын біз облыстық әкімге, облыстық әкімнің көмекшісіне, заместительдеріне барлығын отчеттарды қолдарына тапсырамыз. Ары қарай біз қателікпен жұмыс жасаймыз. Сонан кейін Түркістан облысы акиматының қолдауыменен халық қалай жаңағы информированный, егер де зорлық-зомбылық болса қайда бару керек, не істеу керек деген сондай үлкен зерттеу жүргізілген. Оның артынан біз Астанада осы Түркістан облысында 4 рет уже 1-2 жылдың ішінде журналистерді жинап оқыттық. Оны жаңағы информацияны қалай дұрыс шығару керек. Өйткені суретін жариялап, бәрін жариялап қойып, енді безопасность, конфиденциальность қой біздің бірінші. Оны біз қалай жасауымыз керек. Біз соны оларға оқыттық.
Sonun ki, okutkanda bizim metodikamız bulay, biz 2-3 gün seminar okuzesi koymayız. Осыдан 20-19 июльда әлеуметтік қызметкерлерді жинап, қалай жаңағы анықтау керек, қалай көмектесу керек, қайда жіберу керек. Біз сол кісілерді 4 күн оқыттық. 4 күннен кейін 3 ай бойына менің телефонымда, мына қазір де әлеуметтік қызметкерлер өзінің ана оқыған, алған дәрісін қалай қолданып жатыр. 2 минуттық, 3 минуттық видеоларын маған жібереді телефонға. Мен оларды оқытқан тренер ретінде, мынау қалай оқыты ма, дұрыс оқпады ма, мен оның барлығын тергеп тексеріп, сертификатты біз қолына 3 айдан кейін ғана береміз. Біліктілігін көрсеткеннен кейін ғана береміз. Сағдат Ташпулат айтқандай, национальный план дейміз, барлық суицид деңгейі төмен елдерді талдап көрдік, суицид деңгейі жоғары елдерді талдап көрдік. Ең төмен деңгейдегі мемлекеттерде национальный превентивный механизм бар, ең біріншісі, және ол механизмнің ішінде нацстратегия. Оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдарына қатан тыйым салынған кез келген өзіне өзі қол жұмсау бойынша фактілерді жариялауға. Біздің бұқаралық ақпарат құралдары өкінішке орай не только жағдаятты, жасын, немен айналысатын, себебін оны талдап көруге тырысады өзінше. Және бір триггерлік бір суреттерді қойып қояды, жіптің суретін, терезенің суретін. Ол психикасы кішкене қазіргі бір қиын кезеңде жүрген адамдарға бір белгі ретінде қабылдануы мүмкін, подсказка ретінде, иә? Оны осындай ақпараттарға кішкене біз министрлік тарапынан тыйым салынатын болса, себебі тек қана балаларға қатысты емес, жалпы ересектердің арасында да. Өкінішке орай зорлық-зомбылық көп, түсінеміз. Ол болған және бар, бірақ қазіргі таңда дәл сондай эффект вертера сияқты зорлық-зомбылықтың аты аталған сайын, мынандай педофил жазасыз қалды, мынандай педофил жазасыз қалды дей берген сайын, ондайдың саны артып келе жатқан сияқты. Сол себепті бұл тақырыпты да белгілі бір блогерлер, басқа да жалпы өзінің пайдасына қолданатын әріптестерге, қоғам белсенділеріне кішкене шектеу керек деп ойлаймын, себебі жұрттың беті ашылып кетті. Кім қаласа сол педофил туралы айтады, кім қаласа сол әр түрлі подробностарды жаңа смаковать етеді, олар содан бір ләззат алатын сияқты. Оны доғарту керек. Онымен айналысатын органдар бар, болды. Оны қайта-қайта мектепте де, балабақшада да, қоғамдық көлікте де талқылай бергеннен балалар қызығып көреді. Өткенде Өскемендегі қыздардың төбелесін, менің баламның чатынан келді маған сол видео. Баламның чаты 3-ші класта оқиды. И балдар жазған, біздің қыздарды осылай төбелесе ала ма, жоқ па деп. Олар басқаша қабылдайды бұл ақпаратты. Біз ол видеоны масқара деп таратқанменен, балалар оны нұсқаулық ретінде, как руководство к действию қабылдайды. Сол себепті біз өзіміздің жауапкершілікті, және жауапкершілік сезінбейтін адамдардың жаңағы әрекеттерін кішкене шектеу керек сияқтымыз. Жалпы өңірде бұл мәселеге, балалардың құқықтары мәселесіне өте күнделікті қатаң назар аударылып, бізде бірлескен чаттар бар, бірлескен жұмыстар күнде, түні, күні бірлесіп жұмыс жасаймыз. Өткенде Динара Болатына келіп, бізге үлкен сондай бір чат ашып беріп кеткен, барлық аудандардағы барлық МПС-тердің басшыларынан бастап, 300 адамға жуық сондай бір өзімізше чаттар ашып, бірлесіп жұмыс атқарамыз. Иә, бұл жұмысымыз дамып келе жатыр, оны мен мақтанышпен айта аламын. Нақты ұсыныс министерствоға осы өтініш ақпаратты кішкене шектеп, я бақылауға алсаңыздар. Рахмет. Маңызды жиынның нәтижесінде ведомстволар арасындағы іс-қимылды жүйелеу мақсатында бірқатар нақты шешімдер айтылды. Жомарт Бегімбет, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінге облыста болған ақпараттар легі осымен тәмәм. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше сау болыңыздар.